2 kabırğası jeke jeke belgen eken. Kanday eken? 15. 12 jane 15 deydi. 12 jane 15 dep belgen eken. 12 jane 15. Ülken kabırğasına düşürgen biyiktik 8'ge teng deydi. Ülken kabırğasına düşürgen biyiktik 8'ge teng. Endi bizge sıraptı kişi kabırğasına düşürgen biyiktikti tabıñız deydi. Onda bul jer 12 koy. Osıgan düşürgen biyiktikti tabıñız deydi. Түсінді ма? Аш. Онда аудан бойынша таба саламыз, білесіміз жеңіл екен. Аудан неге тең дедім? Бағана жазып бердім аудан. 2-ден 1 а аш а, 2-ден 1 б аш б дедік. 2-ден 2-ден 1-лер жоқ бұл жерде. А б деп кетеміз. Бұл параллелограмм ғой. А аш а, аш б 2-ден 1 жоқ, 3-бұрыш емес бұл. Жаңа 3-бұрышты көп шығарсаңдар 3-бұрыштың формуласын айтып кетеді екенбіз. Б аш б. Тура а деген қанша бізде? А деген бізде 15, аш деген қанша? 8. 15 көбейту 8 дейміз. Екінші аудан бойынша 12 б деген 12 аш деп тұр. Үш жерін ашты тауып ала салады екеміз. Яғни 15-ті 80, 5-8-120-ны 12 бөлсек 10. Екінші кіші қабырғаға түсірілген биіктік 10 болып шығады екен. Бұл есепте түсінді ғой әріптестер, иә? А аш а, б аш б деп табады екеміз. Жаңа формулада әріптестер 2-ден 1 деп жазсам, 2-ден 1-ді алып тастаңыздар, жарай ма? Үш бұрышқа көп есептер шығарғанбыз. Шпурштың формаларын қолданып кетеді екенбіз. Жақсы, онда келесі есепті өтейік. Әріптестер түсінді болып жатыр ма? Әріптестеріміз жіберген есеп болса қарап жіберейікші. Жақсы, әріптестеріміздің жіберген есептері болса көріп жіберейік. Жоқ, әріптестерімізге есеп жіберілмеген екен. Алдындағы тағы бір әріптестеріміз үш рет есеп жіберген, бірақ ол әріптестерімізге біздің осы Instagram парақшамыздағы есептерді қарап шығыңыздар, соның ішінде бар. Аха. Жақсы, онда келесі есебімізге өтейік. Көрдіңіздер ма? Бұл кітапта тағы да көрсетіп жатырмын ғой. Мен әрбір жерінен теріп көрсетіп жатырмын. Бір тақырыпта геометрия есебінде бізде бір тақырыпта 50-60 есептен болады. Бастапқы 12 есепті біз тура осы сіздерге түсіндіріп жатқан сияқты тақтада тұрған деп түсіндіргенбіз. Сіздер 13, 14, 15 деп есептер шығара бересіздер. 13, 14, 15 есеп деп. Шықпай қалғандарыңызда басып басаңыздар, тура бит басып қалатын болсаңыздар, біздің платформада тура сол 15 есеп шығара алмай қалсаңыздар, 15-ті бассаңыздар, 15-тің 1 минуттық шығару жолы тұратын болады. Жақсы, әріптестер түсінді болып жатыр ғой, онда келесі есептерге өтейік. Жақсы, онда келесі есебімізде нелер берілген екен? Бүгін орташа есептер көріп жатырмыз. Алла бұйырса, ертең кішкене күрделі есептер талқылаймыз. Және де сіздерге Алла бұйырса, трапеция туралы біраз мәліметтерді айтып кететін боламын. Трапеция тоқталмаймыз. Тоқталмайтын боласыздар. Онда келесі бір есебімізді талқылай берейік. Параллелограмм биіктіктері міне. Параллелограммның биіктіктері 3-тің 4-ке қатынасындай. Периметр 42-ке тең болса, параллелограммның қабырғасын есептеңіз дейді. Енді барайық. Параллелограммның мынандай биіктіктерінің қатынасы берілген екен. H1, мына бізде H1 болсын, H2 болсын. Бұл биіктіктерінің қатынасы дейді. H1-дің неге қатынасы дейді? H1-дің H2-ге қатынасы, биіктіктерінің қатынасы бізде 3-тің 4-ке қатынасы деп берілген екен. Бізге 3-тің 4-ке қатынасы периметр 42-ке тең болса, P периметрі 42-ге тең болатын болса, онда бізге катеттерінің осы қабырғаларының ұзындығын табыңыз деген екен. Әрбір қабырғасының ұзындығын табу керек екеміз. Қалай табамыз? А және Б деп алайық. Келесі ма? Аудан бойынша жазайықшы. А, H1-дің аудандарының қатынасы бойынша. Аудандар, А, аудан бойынша жазатын болсақ былай. Аудан дегеніміз А, H, А, тең Б, H, Б деп айтқанбыз. Тура А деген енді H-тың қатынастары бар ғой бізде. H-тың қатынастары қандай екен? Мен жерде 3x деп алсам, бұл жерде неше x деп аламын? H-екін 4x деп алады екенмін. Түсінді ма? 3x-тің 4x-ке қатынасы деп беріліп тұр. Онда тура осы H-A дегеннің орнына 3x-ті қояйын. 3x-A тең B. H-B дегеніміз бізде қанша екен? 4x екіншісі. 4x-B деп аламыз. X-тер кететін болса 3A'ның тең 4B болады екен. Ал жеке-жеке таптайды. Периметр қандай? Периметр екісілінген А қосылған Б тең 42 екен. Сонда А қосылған Б тең бізде 21 шығады.
Жазык А қосылған Б тең 21 қабырғаларын енді осылай тауып алады екенбіз. Енді 3-ке көбейтіп жіберетін болсақ, 3 А тең 4 Б. 3-ке көбейтірек, 3 А қосылған 4 Б тең 3 Б. Әр бірін 3-ке көбейтірек, қостасын. 3-ке көбейсек 63 шығады екен. Енді ол 3 А-ның орнына нені қояйық? 4 Б-ны қояйық. Сонда 7 Б тең 63, Б тең 9 шығады екен, иә? Бұның орнына 9 қойсақ 4 9 36 36 3-ке бөлсек А тең 12. Сонда 9 және 12 деген біздің іздерінде жауаптарымыз шығады екен. Көрдіңіздер ғой, тура осы сияқты есептер. Бізде бүгін параллелограмм туралы біраз мәліметтерге тоқталдық. Байқанша жаңа қасиеттерді тақ-тақ еткізіп жаттап алу керек бізге. Бізде әріптестер тағы есепті шығарудың өте оңай жолы сізге есеп берілісі беріледі ғой, кәдімгі есеп берілген. Есептің берілгеніне қараған кезде бүкіл формула сіздің басыңызда тұру керек. Көптеген әріптестеріміз шынын айтқанда біраз балынан айырылып қалады. Ой бу, ана формула есіме түспей қалды. Ой бу, мына формуланы ұмытып кетіппін деген нәрселермен көптеген біраз есептерден жаңағы балдан айырылып қалып жатамыз. Шыны керек көп әріптестерімізде осы жағдай өте көп кезігеді. Мысалы 50 есеп шығарып жатқан әріптесіміз болса 15 есепті ой бу, ана формуланы ұмытып қалған, шығара алмай қалдым. Шынымен де ол кісі есте сақтап қала алмай қаламыз. Шынында бәрімізде де бар ғой. Сол үшін мен бірінші әріптестерімізге күнделікті формуланы айтып отырып, таңертең кеш формуланы жатқа айтып тұру керек. Таңертең кеш формуланы жатқа айтып тұру керек. Сіз формуланы керемет тең жаттық деңгейде болған кезде есепке қараған кезде бүкіл формула басыңыздан өтіп кету керек. Бізде мына формула кітабында барлығы түсіндірілген. Мысалы мен мына формуладағы кітаптарды негізінен жатқа білем. Негізінен жаттадым, яғни мысалы мен айтамыз ғой. А квадрат алынған, Б квадрат алынған, Б А қосылған бұның квадраты, А квадрат қосылған 2АB қосу, Б квадрат алынған бұның квадраты, А квадрат алынған 2АB қосылған Б квадрат, А қосылған бұның кубы, А куб қосылған 3А квадрат, Б қосылған 3АB квадрат қосылған Б куб, алынған бұның кубы, А куб алынған 3А квадрат, Б қосылған 3АB квадрат алынған Б куб. Сол сияқты сіздер емен еркін жаттау керексіз. Тригонометрияны алсақ, синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа тең 1, тангенс синусын косинусқа қатынасы, катангенс косинус синусқа қатынасы, синус альфа қосу бета, синус альфа косинус бета, қосылған косинус альфа синус бета, синус альфа алынған бета, синус альфа косинус бета алынған косинус альфа синус бета, косинус альфа қосу бета, косинус альфа косинус бета алынған синус альфа синус бета, косинус альфа алынған бета, косинус альфа косинус бета қосылған синус альфа синус бета, синус альфа қосылған синус бета екісілінген синус альфа қосу бета бөлінген 2 косинус альфа алынған бета бөлінген 2 синус альфа алынған синус бета тең екісілінген синус альфа алынған бета бөлінген 2 косинус альфа қосылған бета бөлінген 2 деген сияқты сіздерде емен еркін жаттау керексіздер. Мысалы үш бұрышта биіктіктің үш түрлі биіктік болады. Қандай биіктігі? Доғал үш бұрыштың биіктігі, сүйір үш бұрыштың биіктігі және доғал үш бұрыштың биіктігі. Бисектрисада 5 қасиет болады, медианада 6 қасиет болады, параллелограммда жаңа 8 қасиетпен түсіндірдік, ромбоны біз 8 қасиетпен түсіндірдік, тура сол қасиеттерді қайту керек, білу керекпіз, аудан табу формулалары деген сияқты. Тең қабырғалы үш бұрышта іштей ысылған тең бірдің радиусына тең 6, тұбырасында 3а, сырттай ысылған тең бірдің радиусы 3, тұбырасында 3а, және сырттай ысылған тең бірдің радиусын h екісілінген 2h бөлінген 3 деуге болады. Іштей ысылған тең бірдің радиусын h бөлінген 3 деуге болады. Тең қабырғалы үш бұрышта аудан табу а квадрат тұбырасын 3 бөлінген 4 болады. Кішкентай үлкен радиус екісілінген кішкентай радиусқа тең деген сияқты бүкіл формулаларды сіздер жаңа жақсылап тұрып қарап жіберіп жаттап алатын болсаңыздар, сіздер есеп квалтесіне ешқандай қиындық болмайды. Егер менің квалтеске тапсыруыма бір ақ апта қалатын болса, мына формула кітапты қарай беретін едім ғой, жаттай беретін едім ғой. Өйткені сіздер байқадыңыздар, әріптестер қараңыздар, квалтесін тапсырған әріптестеріміз бар ма? Квалтесті тапсырған, ой бу, мына формула есімнен шығып кетті ғой, ой бу, ана формула есімнен шығып кетті ғой деген жағдайлар болды ма? Иә, болды ғой, шын айту керекші, болды. Өйткені мен байқадым, көп әрте мен мына формуланы күнделікті не істеймін, таңертең кеш бірер рет қарап тұруым керекпін, жатқа жазу керекпін, формулалар жатқа жазып тұру керекпін, күнделікті мынандай нәрсені қою керек. Мен есепке қарасам формула есіме түседі деген нәрсені алып тастау керек. Сіздерге квалтеске дайындалатын 2-3 күн қалған әріптестерге айтарым, формуланы жақсылап көріп жүріңіздер. Сіздер тіке барғанда формулаға естеріңізге түспей қалады. Егер осындай жағдай кезіккен әріптестер болса, жазып жіберіңіздер. Иә, сондай жағдай кезікті, мен сол тура сол есеп шығарып бара жатқан кезде ана формула есіме түспей қалған, ай деген өкініш болмау керек.
Ол сіздің балдарыңыздың айрылық баласыз. Жақсы әріптестер, бүгінгі сабақ қалай болып жатыр, сіздерге ұнады ма? Яғни біз шеңбер туралы да толық қасиеті түсіндіремін. Конустың қандай қасиеті бар, шарлардың қандай бөліктерінің қасиеті бар, барлығын сіздерге толығымен түсіндіретін боламыз. Ал біздің курсты алып жатқан әріптестерге өте сәттілік, тағы да ескертіп айтайыншы, курс туралы көп айтасыз дейсіз. Курс бұдан да күшті, мен сіздерге сенімді түрде айтып жатырмын. Алыңыздар, қорықпаңыздар. Себебі мен сіздерге айтып жатырмын ғой. 65-70 сал асып кетесіз, алып кетесіздер. Балаларды емен еркін дайындай аласыздар. Бұл кітаптар өте күшті жасылған. Міне 500 беттік кітап. Бірада шығару жол жоқ. Шығару жол мен сіздерге тура осы тақтада тұрғандай қып тұрып сіздерге түсіндіріп жібергем ғой. Түсіндіріп қойғамын. Бұл кітаптан ешқандай алаңдайтын ештеңе жоқ. Мен сіздерге гарантия беріп жатырмын. Бұл екі кітапты бір тәле есебін қалдырмай шығарыңыздаршы өздеріңіз. Бір тәле есебін қалдырмай мен үйде сабақтарымды көріп осы кітап бойынша жүріп отыратын болсаңыздар үлкен нәтижеге жетесіздер. Кез келген курстары бар, бірақ кітапсыз өтеді. Біз арнайы бірінші түрде кітабымызды жаздық. Басқа курстардан айырмашылығымыз да осы. Үлкен кітапты ойланып тұрып, миымды жұмсап тұрып, барлығын жазғам. Тригонометрияда 14 тақырыпқа бөлдік. Ықшамдаудың оңай түрі, орташа түрі, қиын түрі, периетін табу, ең үлкен еңгіш тәуін табу, теңдеу, теңсіздік, кері тригонометр. Барлығын ашып тұрып, жақсылап тұрып, түсіндіріп қойған біз. Бұл 14 кітапта соның бәрін орналастырудың өзіне кәдімгідей ми кеткен. Бұл кітаптың жазылуына 5 жыл уақыт кетті, 5 жылдан артық. Видео сабағын түсіруге 2,5-3 жыл уақыт кетті. Яғни менің Ырысбек ағайларыңыздың 10 жылдық ғұмыры. Сіздер алып оқитын болсаңыздар, керемет нәтиже шығарасыздар. Сол себепті мына тікелей эфирде сіздер көріп астар, практикалық жұмыс жоқ. Сіздер тыңдап отырсыздар, менің сабағымды тыңдадыңыздар. Видео сабақтарымды қаншалаған адам көріп жатыр. Менің YouTube-тағы кейбір видеоларымда 1000, 2000, 3000 адам көріп тұрады. Бірақ олардың бәрі практикадан өткен жоқ қой. Тек қана үйден, уа, бұлай шығаруға болады екен, иә, осылай шығаруға болады екен деген оймен ғана қалып жатыр. Сіз практикадан өту керексіз. Мен 12 есеп көрсеттім ба, ол 12 есепке қатысты жоқ дегенде сіз 50 есеп, жас маман болсаңыз 50 есеп міндетті соған қатысты шығару керексіз. Оны апарып балаға үйрету керексіз. Сонда сіз мықты болып дамисыз. Практика жүзінде іске асу керек. Сіз үйрендіңіз, балаға көмектесіп үйрету керексіз. Сол үшін квалитет үшін де емес. Сіздерге айтамын ғой, квал тест деген бір сынақтан өту үшін ғана. Сіз де квал тестінен өту үшін ғана мақсат қоймаңыз. Сіз ертең балаға күшті білім беремін, жоғары деңгейде білім беремін, ақтаймын деген мақсаттармен ізденетін болсаңыз күшті нәтиже шығар. Оқушым үшін деп жүгіре беріңізші, оқушымды үйретейін, оқушыма күшті нәтиже шығарайын деп жүгіре беретін болсаңыз, сіз өзіңіздің қалай мықты болып кеткеніңізді білмей қаласыз. Сол себепті сіздерге айтар едім. Оқу керек па? Оқу керек деген нәрсені миға қалыптастыру керек. Сіздерге мен сенемін. Оқыңыздар, жасаңыздар. Менен оқымасаңыздар, басқа кісіден оқысаңыздар да білімізденуге тырысу керек. Қайдан болса білімізден, мынау қалай еді, анау қалай еді, кітапты алдым, оқиын. Жан жаққа тырысатын болса, онда біз қазақ көтерілмей ешкім міндетті түрде біз көтерілеміз. Сол себепті сіздерге айтар едім, күнделікті тікелей эфирге қатысып отырамыз, нәтиже шығарамыз. Алла бұйырса ертең осы параллелограмм ромбының күрделі есептерін көреміз. Одан кейінгі тікелей эфирімізде алла бұйырса шеңберлер туралы толық мәлімет, трапеция туралы толық мәліметтерді, ережелерді сіздерге толығымен көрсететін боламын. Сондықтан келесі тікелей эфирімізде көріскенше сау сәлемет болыңыздар. Заказ берем дейтін әріптестер, және кітап алам деген әріптестер, курс алам деген әріптестер болатын болса, біздің жекеме жазыңыздар, ойланбаңыздар. Біз сенімдіміз, сіздерді жақсылап тұрып шыңдап шығарамыз. Жақсы, онда сіз келесі тікелей эфирде көріскенше сау сәлемет болыңыздар.